Шоколад жедің ба? М-м. М. Ух ты! Күшті, иә? Иә. Мүмкін, жасап көреміз? Иә, давай. Жасаймыз ба? Иә. Олай болса, кеттік. О. Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз дубайский шоколад жасаймыз. Иә, достар, бүгін Акулека ТВ YouTube каналына қош келдіңдер. Міндетті түрде осы видеоны соңына дейін қараңыздар, өйткені біз сіздер үшін күшті шок контент, дубайский шоколад жасайтын боламыз. Біз бұл дубайский шоколадқа бір ай бойы дайындалдық, солай ма, Ақан? Иә. Олай болса, кеттік. Достар, ең бірінші Ахан қазір дубайский шоколадқа не керегін айтып жібереді. Кәнекей, Ақан, көрсете ғой Дубайский камераға. шоколадқа керек шоколад. И Фисташковый паста. Фисташковый паста. И Және не? де не керек екен? О, форма. Дұрыс айтады, формочка. Бұл форма бізде доллардың түрінде және де ең бастысы, және оны тістеген кезде андай хруст, қытырлайтын дыбыстар шығады ғой, ол бізде тесто катаифи. Біз оны жаңағы өздерің қазір экранда көресіздер, оны біз қуырдық. Олай болса, қазір бірінші бізге шоколадты дайындау керек. Ол үшін біз шоколадты микроволновкада балқытатын боламыз. Олай болса, кеттік! Ю! Ал, достар, біз өздерің жаңа көргендей, шоколадты осындай әдемі қылдырып балқыттық. Енді біз осыны мынау формочкаға саламыз. Ахан, форманы маған бере ғой. Достар, қазір біз шоколадты осылай әдемілеп құямыз. Бүткіл жерлерінен құйып шығу керек. Біз енді долларды алғанымыздың себебі, сіздердің де ақшаларыңыз көп болсын. Мінекей, Ахан, қалай, саған ұнап жатыр ма процесс? Иә. Не, достар, шоколад өте жақсы Топ, топ, топ. екен. Ух ты, Ахан өйстіп маған көмектесіп жатыр. Молодец, Ахан. Мына әлі қаншама Қазір, шоколад. қазір. Тұр, ал Топ, енді топ, сен топ. өзің равномерно жаса, иә. Вот, Ахан, қараңыздар, достар, қалай жасау керек. Ахан, мінекей, маған үйретіп жатыр. Мен өзім білмеймін, Ахан ютубтан өзі қарайды. Мына жеріне дейін құю керек екен, иә. Мына жерге тұрып істей бер. Қорықпай істей бер, төгіліп қалса, ешнәрсе етпейді, достар. Ух ты, тамаша! Лишнийін төгеміз, потому что орын қалу керек та катаифқа. Кішкене болса жетеді, шоколад жеткілікті. Егер де катаифи аз болып қалса, ешнәрсе етпейді, достар, бір нәрсесін жасауға болады. Мен жоқ, медведь жасамай ақ қояйық. Ой, біз жасаймыз. Ол катаифи жетпейді ғой. Катаиф? Мына жетпейді, начинкасы. А, мен білем қалай. Жетеді, жетеді. Осылай, достар, көрдіңіздер ма, шеттерінен бортик жасау керекпіз. Потому Қазір, қазір, мына жасай ғой. Қараңыздар, мінекей, осындай. Енді өзіміз бірінші рет жасап жатырық, айып етпеңіздер. Бізбен бірге де ертең егер де жасайтын болсаңыздар, Тик Ток болсын, Ютуб, бізді белгілеп кетуге ұмытпаңыздар. Мен бұны қазір тоңазытқышқа салып қоямын. Келесі бізде ең бастысы, дубайский шоколадтың ең бастысы ингредиенті, ол осындай қытырлақ. Біз оны жаңа қуырдық. Және де тесто катаифи, және де фисташковый паста. Мына фисташковый пастаның 100 граммы 2000 теңге тұрады. Жақсы деп ойлаймын. Оны қазір бірге жасайтын боламыз. Ең бірінші рет ашып жатырмын, өйткені мен үшін өте қызықты болды, дубайский шоколадты қалай жасайды деп барлық. Мінекей, мынандай бар. Енді біз қазір бұны құямыз. Мінекей, қараңыздар, достар, вау, жап жасыл түсті, вау! Бұл да жетеді ғой. Не бола берсін, қою бола берсін, өйткені біз қазір вдруг тағы да жасаймыз, иә. Вау, достар, мынау енді 100 грамм фисташка көп болып та шықты. Мен қорқып едім, аз болып шығады ма деп, өйткені көп несе адамдар жасап жатқан кезде А, дәмді ме екен, Ақан? Кәнекей, дәмін көрейік, достар. Біз былай көре салайық. Достар, дәмі Өте деген дәмді. тіл үйіреді ғой. Шынымен де жасап көріңіздер. Өте дәмді, андай тәтті емес, бір прям приятный дәм болады ғой, достар. Сондай. Қазір, достар, біз араластырамыз. Бұл өте щепетильный жұмыс. Үлкен кісілерге тапсырыңыздар, өйткені шашылып екен зая кетеді. Көрдіңіздер, мен өзім шашып тастадым. Мен. Аха, қазір Мен Ақан білемін. береміз. Ал Ахан біледі екен. Ал, достар, Ахан маған өзіне ұнаған жасаймын дейді. Әнекей, вау, жап жасыл, сондай әдемі, достар. Иісі деген енді сөзім жоқ, иісі деген тамаша. Так, достар, қараңыздар, әдемілеп араластырды Ахан. Жарайсың, өте жақсы, сен керемет көмекші екенсің. Анасының көмекшісі осындай болу керек, достар. Ал, достар, қараңыздар, асмр. Ал кеттік, достар. Қазір мен бірінші мында толтырайын, иә, Ақан? Рұқсат бересіз ба? Иә. Шынымен де мынау бар ғой, Ақан айтқандай, даже қазір аюға да жасайтын сияқтымыз. Ақан бәрін біліп отыр, достар. Ох, Ақанчик, сен сондай молодецсің. Мне кажется, аюға жасау керек еді бәрін. Да, нужно было аюға. Я же говорил. Ал, достар, мінекей, осылай саламыз. Көрініп тұр ма камерада бәрі? Ой-ой-ой. Дәмді, иә? Иә, дәмді. Аға, сен оған дейін мынаған сала берсең, мына шоколадқа. М? Ана шоколадқа сала бересің ба? Мгм. Сен өзің алдын ала, міне, міне, мында. А, окей, рахмет. Ақан енді мынаған сала берсін. Қазір оған отдельно ерітетін боламыз. Түрі ұсқынсыздау болса да, дәмі әдемісі болды, иә, бізге, достар. Енді бірінші рет жасап тұрған соң, ешнәрсе етпейді деп ойлаймын. Бірақ әдемі, иә, Ақан? Мгм. Көп салып қойма. Мына формочканы, басқа формочка алу керек еді. Ол формочкалар болмады. Барлығы Астана дубайский шоколад жасап жатқан сияқты үйлерінде. Если бы мы знали, что это такое, мы не знали, что это такое. Иә, жоқ, жоқ, бұнда шоколад жоқ қазір. Ертең мен ертең ғой, Ақан. А, Мына иә. жетпейді, әкел. Так, біз тағы да порция шоколад еріттік, достар. Қазір мына шеттеріне ше жағып шыққым келіп тұр, ағып кетпесін деп. Катаифи. Ой, бір, Мында кетті. ой, біз можем мармелад вот этот. Жерге и на жерге. Оны Жоқ. басқа тағы да бөлімде тағы бір нәрсе ойластырамыз мармеладпен. Достар, қалай ойлайсыздар, бізде шыға ма? Лайк басып кетіңіз. Өзіміз де басымыз айналып отыр, қалай болады екен деп ойлап отырмыз. Ақан шоколад жеумен әлек. Эй, Так, достар, аюға жасап жатырмын енді барынша. Білмеймін, дұрыс па, дұрыс емес па. Моя книга. Ой, то есть привет, привет, привет. Кто не знает, о, хорошо, я могу орысша разговаривать. Мам, да? Да, чем будешь? Хорошо, мен орысша. Да, которые подписчики, которые не знают хорошо. Мыналарды қазір салып қатыртамыз. Финиш. Да, мои дел... Ау. Ей, ола. Чуть-чуть сосай, Ақан. Тістің ортасында жоқ. Саған ұнамаған еді ғой басында. Мына қалған сала берейін. Сен айта бер, ал неге орысша сөйлеп кеттің сен? Мен, короче, Кім кінәлі? Садик. Садик кінәлі дейді. Садикте Садикте бәрі, иә, айта ғой. бәрі орысша сөйледі. И мен, и маған көп-көп айтты орысша. И мен из-за этого начал орысша сөйлеуге. Ку-ку-ку-ку-ку. Достар, финиш. Финишная лента. Фу. Достар, 100 000 подписчик жинап жатырмыз, сондықтан міндетті түрде, Ахан, давай, не айту керек біз? Тіркел, аумау деген. Подписывайтесь. Колокольчик, соларды айтсай. Колокольчик. Лайк. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Шоколадты жеме. Шоколад жедің ба? Жеп тұрма. Как вкусно. Ал, достар, біздің шоколадтар дайын болды. Қазір Ахан екеуміз шығарып, дәмін көретін боламыз. Дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, лайк басып кетіңіздер. Біріншісін ашамыз. Біріншісін осыны ашайық. Бұл бізде доллар. Ух ты! Аккуратно, аккуратно. А, Дай мне. Қазір, Ахан, аша беремін ғой. Ана, сен ананы аша берме. Ух ты, аю әдемі болып шықты. Бәрін аю жасау керек еді. Ух ты, какой красивый! Так вот. Қараңыздар, қандай әдемі. Мынандай формочка болмаған соң. Вау, наста. Ал, кеттік, дәм көреміз ба? Бісміллә. Ммм. Өте дәмді. Ммм. Достар, наш шоколад просто бомбовый. Прям советуем. Советуем. Күшті. Ахан, ұнады ма саған? Я как мы. Күшті ма? Я очень. Да, вот это. Да. Ал, көрейік, Ахан. О, мына начинкасы вообще күшті ма? Басың ба, қайсысын аласың? Большая что. Мына вообще бомба. Начинка осы көп болу керек екен, достар. Мында кішкене аздау. Очень вкусно. Оператор будет попробовать. Оператор дәмін көрсін дейді.